автор Жаңбыршин, Санат мемлекеттік қызмет, Дереккөз Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының блог платформасы. Құрметті Қайрат Пернешұлы, мен мемлекеттік қызметке өту туралы өтініш бердім, алайда менің сотталғаныма байланысты Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет туралы заңының 16-шы бап 3-ші тармағының 11-ші тармақшасына сілтеме жасап, қызметке қабылдамай отыр. Аталған бапта сондай-ақ 10-шы тармақша бар. Онда айыбы өтелмегендер, не сотталғаны алынбағандар жөнінде ғана айтылған. Ал менің жазам өтелген, неге осы бап ескерілмейді? Мен ешқандай сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаған жоқпын, ал істеген әрекетіме өкінемін. Сәлеметсізбе, сіз күші жойылған 1997 жылға 16 шілдедегі қылмыстық кодекстің 178 бап 2 бөлігінің А және Б тармақтары бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылғансыз. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметі туралы заңының 16 бап 3 тармағында мемлекеттік қызметке қабылданбайтын адамдардың тізімі жазылған. Бұл ретте бұрын ауыр қылмыс жасаған үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған азаматтар мемлекеттік қызметке қабылданбайды. Қылмыстық кодекстің 10-шы бап 4-шы тармағына сәйкес, сіз жасаған қылмыс ауыр қылмыс санатына жатады. Осыған байланысты, сіз мемлекеттік қызметке орналаса алмайсыз. Мемлекеттік қызметке кем дегенде орта білімнен кейінгі техникалық немесе кәсіптік білімі бар 18 жасқа толған және зейнеткерлік жасқа жетпеген республика азаматы қабылдана алады. Мемлекеттік қызметке кіру үшін бірінші кезекте агенттікте заңнама бойынша тестілеуден және жеке құзыреттерді бағалаудан өту керек. Тестілеуге электрондық үкімет порталы арқылы және азаматтар үшін үкімет мемлекеттік корпорациясының кез келген филиалы арқылы жазылуға болады. Тестілеу күнделікті түрде жұмыс күндері күніне 2 рет агенттікте және оның аумақтық бөлімшелерінде өткізіледі. Тестілеудің оң нәтижесін алған жағдайда кандидат жалпы конкурсқа қатысуға құқылы. Әңгімелесудің қорытындылары бойынша конкурстық комиссиясының оң нәтижесін алған үміткерлер мемлекеттік лауазымға тағайындалады.